кезең қиын болар дегізбеген, ақында сүрінетін жеңілмеген. Үш биді кезір лайық кемелдетіп, төгілсін тіл безейтін кезіңді өлең. Тағылдап таңдайлары таң қалдырып, сөзінің сұйылғаны сезілмеген. Бүлкілдеп көмейлері сыр бермеген, шешіліп қызыл тілі безілдеген. Жандарды сом тұлғалы суреттегі, суреттей алармын ба сөзімменен. Өйткені олар ұлы тұлғалар ғой, жұртым деп қоштастықта көзілмеген. Төгілсін жақұт жырларым, төрмені келіп басалған, төрме шығып басалған, қарлығаш әулие атанған Төле бидейін даралар. Қайраткер болып майталман, қарымды нақыс айталған, қалмақтың бетін қайтарған қазаққа біткен Қазыбек, маңдайға біткен даналар. Дұшпанға дауда сыр бермей, қызылда тілі күрмелмей, шындайтып шаққан бүргендей, Әйтеке биді алталаш, айшықты етіп бағалар. Үш тірегіндей орданың ойлаған күнді оңалар. Келместей кеткен өздері, өлместей жеткен сөздері, қайранда қайран бабалар. Қалмасын көрерменің жыры құнбай, айтайық асыл жырдың тұнығындай. Берейін кезегіңді енді өзіңе, сөзіңе сай еткейсің қылығыңдай. Қазақтың төбе биі, үш биі бар. Өргейсің, жырды иықта бұр, жыр иықта бұрымыңдай. Қадірлі Төле биге келін болған, кешегі дана гүлдің сынығындай. Жаннан ақыл бастан, тарихтың қойнауында жатыр дастан. Тек қазақтың билері басын қосып, елінің хал жағдайын ақылдасқан. Сайранның шаһарында әр жыл сайын бейтөбе мәртөбеде басын қосқан. Қарлығаш әулие атанған Төле биім, тілмен жауға қарсы келіп жасын бастан. Сабалақтан хан етіп Абылайды, жоңғардың езгісіне бас ұрмастан. Қатарынан қырандай болып еді жасын жастан. Дан қасқан кіші жүзде Әйтеке би, сөзінің құны асқан асыл тастан. Осындай ұрақ тілді билеріміз ұрпаққа мәңгі болар ұлы дастан.
айтыстағы құрбың едің. Қалықтап кезіп жүрген жырдың бөгін. Ал енді сөздерімді жалғап жібер, манасау болса егер бір білгенін. Сырының ұйқастырып басын жаңа, айтсыншы төле жайлы ақын бала. Соңғы дем тапсырыпты Ташкент жақта, ұрпақтың қамын жеген хасулдара. Өйткені ол заманда түгелімен қазаққа бағыныпты жасыл дала. Ал қазір өзбек ағам менікі деп жар салып жаңалығын жатыр жаңа. Олар Омар Хаямды да емденет, өмір сүрген 11-ші ғасырда да. Жалаң төс Бахадүрді тағайтады, Орбұлақта ойран салған батыр баба. Бертінде Рақымовты қосып апты, ең алғашқы генералым жасындара. Ағайын арда туған ұлдарыңа берейік әділ көзбен батыл баға. Біздердің осы болар оңғанымыз, басқаша қабылдаса ғасыр жаңа. Әттеңді қанайтады ұрпақтарың, бас келде басы қалған асыл бабау. Қазақтың төбесіндей үш бейне, барлығың тартып туып бей болыңдар. Әйтпесе бей бәрің бей боп кетпесең бе, ордалы бей түсетін үй болыңдар. Көрсеткен жұртқа өнерін, айналайын баладан. Аламанна айтыстың сен едің бүгін жараған. Тәлім малы бәкеден, ақын боп тудым анадан. Ал енді мана саман бол, бойыннан түлеп санарман. Айтулы асқақ ақын бол, аузына ала шараған. Көрерменнің лайланбасын, шыңдалсақ айтыс дейтін майдандашын. Пейішке жетелейтін пейіл берсін, періштеден пер озып бәйге алмасын. Ал енді бейбігілім сен даман бол, көз жетпес биіктерді ойға алғасын. Жарқылдап жастарымыз жай отындай, қарттарымыз көңіліне қайғы алмасын. Жоғалып соғыс деген атыменен, қында жаққан қылыштарың қайралмасын. Бәрін айтта бірін айт, алағай бостандықтың қайтадан қол аяғы байланбасын. Қашанда бейбіт тыныш заман болсын, бастайтын жақсылыққа қадам болсын. Алғашқы жұп болған соң бұл айтыста, көрермен кешірімді аман болсын. Дауысы ағайынның саған болсын, дауысы телефонның маған болсын. Бәрекелді ақындар, құрметті телекөрермендер, алдарыңыздан алғашқы жұптың екі ақын өтті. Манас Қайыртайұлы Шығыс Қазақстан, Бибігүл Тілеуболдинова Алматы қаласы. Қошеметтеріңіз.